Крым соты Ресей тұтқындаған украиналық 24 теңізшінің 12-сін 60 күнге қамау туралы үкім шығарды. Қалғандарына қатысты шешім бүгін жарияланады. Айта кетсек, бұл жауынгерлер қарашаның 27-сінде Қара және Азов теңіздерін жалғастыратын Керчь бұғазында қолға түсті. Сол күні Ресей жағалау күзетінің кемелері Украинаның катерлеріне оқ атып, оларды басып алғаны белгілі. Қақтығыс кезінде кемінде 3 адам жараланған. Ресми Киев украиналық кемелер Керчьтен өтетінін алдын ала ескерткен мәлімдеп отыр. Алайда Ресей тарапы ол катерлер елдің территориялық суларына заңсыз кірді деп есептейді.